ничек алданмаска? Машинникларны Фажигали ұшырақ тәрезе юғанда түбен Камала 8-ші қаттан еғіліп түшкен. Подъез ішінде соғышқанлар ызғышталаш камераға ләккен. Білім алып қына қолмеші ішке де орнашы мүмкенлігі бар интерда медиа мәттеп ішлей башлады. Милли ойыннар жыр бию. Орыннан тұрмыша, жүріп деген әдешіп тұрдыма, Аллар үйлерді ма? Ауылларда сабан тұйлар күрләп өтті. НТР каналы өз ішінде уам ете, сіз яңалықлар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллина. Хайырлы кеш. Түбән Кама құқық сақшылары мошенниклардан алданмасқа шақыра. Статистика көрсеткен, олар сағатына 300 кішіге шалтырата екен. Һәрберсінің өз схемасы. Олар тұзағына нешік ілекмәске, шеткішілерден алданмасқа. Бүгін полиция қызметкерлері Шыншылар проспектінде орнашқан 43-ші йұртта яшәушілер белән профилактик әңгәме өткерді. Здравствуйте. Здравствуйте. Полиция қызметкерлері профилактик әңгеме уздырырға ашыға. Бүгін алар Шыншылар проспектінде орнашқан 43-ші йұртта яшәушілерге мошенниклардың хәйләкәр схемалары турында сөйлей. Алар қормағына ілекме бойынша кеңешләр бере. Никогда, вот запомните, никогда сотрудники банка не будут звонить и не говорить то, что чтобы вы продиктовали номер карты. Шулай ақ өзлерін газ қызметі өкелері, сантехник, хәтті табиплар деп таныштырушылар біленді сөзіне қысқа тұтарға керек. Фуат абай Хабибуллин әліге қағидалар турында яхшы білен, шуңа да шит кішілеріні үйіне кіртмей. Йоқ есе белгісіз затларының ішіген шақығаны болған. Ну, бізге бір күні, бір екі мәртебе күні кірділер, нәрсетір біне сатабыз, нетебіз деп. Ну, біз ішікті бінден нәсе ештік, үйге кірттірге біз қадыр үзі біз ұлы күшілер. Біне көп мүй іштіп тұрабыз. Ішікті бінден бір сікірі, екіншісі тегіндері кейте, екіншісі тегіне веші стартып шығап. Полиция қызметкерлері шираттағы топқыр шит кішілерге өзігізнің карты номерін хаманың үш сонын әйтмеске шақыра. Кері шырақта оқшаларығыздан құлаққа ғуына йонамай, әсізнің есімге кредитті алулары бар. Полиция қызметкерлері білдіруінше, мошенниклардың тұзағына пенсионерларғына ілеге деген сөз дұрыслікке туры келмей. Аларның хайлекер олымнарына ешлерді ілеге шуңа да харкімге сақ болырға керек. Сізді телефон арқылы олдаған мәкірлі кішілеріні ізлеп табуы женгілерден төгіл қағиде болара қырыныш башқарған кішілер шындақ юққа шыға телефонларын сүндірем. Статистика бойынша мошенниклар сағатына 300 кішіге шолтырата екен. Рошын Есебатова, Рафаэль Рақипов, НТР Яңалықлары. Сүзушілер проспектіндағы 51-ші йұртта фожиға тіркелі. 8-ші қаттан 54 ешлі қатын қыз еғіліп түші. Оянышлық әл күндізгі 11-лер тересінде бола. 1-ші фаразлар бойынша бұл бәхетсізлік ұшырағы. Полиция қызметкерлері айтуынша қатын қыз еғілір алдынан терезе юған. Көдесі яңында шүпіреклерді табыла. Алған жарақатлерден ол шымдау күлі. Қатын оқырдым қызына, думал есірек. Барып дворника айттым. Сначала скоро келді, зафиксировали смерть. Юрген қызына наркотик мәдді қодаған бұл хақта шәқси шығанақлардан мәғлім болды. Квартирада ешлер ел етіп отырған. Үш кіші болған олар арасында низақ келіп шыққан. Зиян күріші қызыны башта қиынағаннар, онлары ұшырашып ерген егіті оңа наркотик мәдді қодаған. Түбен Камалы әлігі фатирдан қоша олған. Жолында ұшыраған бірінші машинаны тұқтатып, үш кішілер идресіне олып баруын сұраған. Қазір ел егіт қолға алынған, оңа құрата екі жинет іші қозғатылған. Ғайбір осыланса, 5 жылға қадір түрме яннай. Үш жігіт һәм 4 қыз подъезд ішінде соғышқанлар ызғышталаш Татвижн компаниясы түшірген видеокамераға ілігі. Сөз күрештіру лифтта оқ башланса, бірінші қатта йодрық ішке жегілі. Бұл арада қызлар да тек тұрмай. Бірсі шішені ұатып, оның білен тошлана. Қазір хәлләрі нешіктір белгісіз, қон ізләрі бойынша зиян көрушілерде бұлырға ұшаған.
Әлгі тема турында бізге телевизор қораушылар хабар етті. Әгер сіздің да сүйлер еңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шолтыратығыз, язығыз келігіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз. Оның номері 8917-9076-077. Районда сабан тулар шолап узды. Бұйыл ол бірнеше ауылда бір күнні өтті. Бейрем қонақлары шүлмек уату, қошы білен бұле кесу, қопшы кейіп, егіру күбік ойынларда бейк тіліп қотнашалар. Хәр кім көңіліне хош келген шығыл таба. Шенгелші ауылындағы бейрем мезгілері олдағы материалда. Мейдан шаугыр келе, ярышта қатаншушыларға тәләп бір әтеш тұту, бұлек қызғырлықта. Тек бәхіт құшы бір уламаған кіші құшағына ұшып күре. Сабан тушыларыны олды әлі көп ярышлар көте. Бұлар да үлкеннер де бейгілерді тіліп қатнаша. Хәр ойынның өз қағидасы. Біреулер ойынларда қотнашсалар, екіншілер сақтадағы шығышларыны көзетті. Жырбию, нәфисіз ұсталары бірз-бірсін алыштырып қына тұрды. Сабан тойының пролог үлішін Қозан бию ансамблі шығышы бізеді дәрежелі қонақлар орасында Татарстанның от қазанған хам халық артистлары да бар еді. Мені бұл шырша жәңгә шау Сабан тойында екенші тапқыр болу. Енді бұл Сабан той біздің халқымыздың ғырып әдәтлеріне тұрғы кетеріліп, бек матыр етіп өткәрілі. Енді бұл Сабан тойларының ғымыры ұсын бұсыныге, алға тапада шыршындағы халық білен шындағы жеректе, шыршы жеректе яшаған халық шалтланып, мейрамларымызды өткәріге ясын еген тілекте қаламын. Мейрам білен сізді. Түбен Камырайының Шангалша ауылында яшау үшін барлық милеттешлерімізді ауыл қонақларын шын көңілден шыршы ис кетмәлі матот милли береміз білен, Сабан той білен әбірі кетесіп келе. Аларға исәнік саулы, хәр бақыташымдың матур, табиғат құшағында орнашқан ауылда исән емін болып, яшарға яссын. Бұрынғы жырларда бік үшей, бәтінісі де бік матур бола. Балаларда бік үнамыны, күреш бік матур бара, барсы да бік көңілді. Сабан той ол бірдемлік халық бейрәмінде бүтін халық жиыла, бірсін-бірсі көрелер, таныш түгілер білен танышалар, танышлар біліп үзіліп, табышып сөйлешелер. Жылда бір келе тұрған бейрәм бүтін ауыл халқының күті балған бейрәмінде. Әлік Сабан тойды бейінде бек нық әзірлеріне тұрған ек. Әзір біз қартайдығын дешілігі қалды. Біз яратамыз күрешін, мен өзімді күреші егітейм. Шоға күре, кавер яғына отырдық Сабан тойыны қарағадда қанса, қара бала берсе, кім батыр қалғаны біліп, қайтық бейді біз алла берсе Сабан тойдан. Еңілік кілемге нені күрешшілер шығап, абсолют батыр болып, Наил Зейнуллин қола Шенгелші ауылы егітіне Түбен Камы Сабан тойында да теңдер болмай. НТР-да медиа мәктеп ішілі башлады. Студентлар, оқушылар жейгі шырда журналист хүнерін өзләштіре олашақ. Радио, телевидение, газеті ғам интернет шығанақларда. Медиа холдинг қабаршылары өз тәжірбелер білен ұртақлашашақ. Ешлеріні іштәліклі ұқылар күті, сүжетлар түшіру мүмкіндігі де берілешек. Милли бүлікке де рәхим етігіз. Медиа мәктеп тұмамланғаннан сың оқатнашушыларға сертификатлар тапшырылашақ. Біздің медиа холдингқа ішке орнашу мүмкіндігі бар. Яңалықлардан соң күлкіттен тапшыру эфирға шыға программаның алып барушысы Ғамил Әсхадулла бүгін хүнерлер турында сөйлейшек. Мұншаташы юмор һәм сатира театр артистлары, табиблар, полиция қызметкерлері, түрелер білен бейлі қызықлы оқиғаларыны бейін етешек. Тәнқид һәм юморсыз түгіл әлбәтті. Тапшыру яңалықлардан соң башлана, қорамай қалмағыз. Фамилия, ұнаттым, Бик Жәлмұхаметов. Мысық Бик Жәлмұхаметов. Қатыны Жәлмұхаметов әсен. Бик Жәлмұхаметов не? Бик Жәлмұхаметов. Екіміз екі фамилияда жүрей. Айрышқанда рәхәт соқлашу керек. Так, есіміңіз Искандар. Әйе. Қашан тудың? Соғыстан соң. Әгер сізге яңалық ұшасса, ейсе көрмей қалсағыз, баршылмағыз біздің тапшыру кешкі 11-де, ғамертенгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі. Шығарылышылар Инстаграм шілтеріндегі NTR Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылы бара. Бүгінгі міне шулар, өзіңізді ғам яқынларыңызды сақлағыз, коронавирустан прививка жасатығыз. Бұл ең нәтижелі ұсыл.
17 июнда Түбән Камада аяз ұшан бұлтлы күн болашақ. Температура күндіз 23, түнлі 12 градус жылы барды айта синоптиклар. Отын ақырына синоптиклар 31 градуса қадар ісі форазлай.